баршаңызға қайырлы күн достар қазақстанның ұлттық банкі 2022 жылдың 27 жетінші шілдесінен бастап қазақстанның флорасы мен фаунасы монеталар сериясынан құлан коллекциялық монеталарын сатылымға шығарды құлан жылқы тұқымдас сирек кездесетін жануар латынша атауы экус химионус монета реверсінде дала ландшафт аясында құландардың бейнесі бейнеленген монетаның жоғарғы бөлігінде екуус химионус түрінің латынша аты төменгі бөлігінде құлан жазуы бар мельхиор мен нейзильбер қоспасынан жасалған монеталардың аверсі мен реверсіндегі бейнелер бірдей мн 25 мельхиор қоспасынан жасалған номиналы 100 теңгелік монетаның массасы 15 грамм диаметрі 33 мм миллиметр сапасы бриллиант анциркулейтед. таралымы 100 мың дана монета аверсінің оң бөлігінде аңдар мен өсімдіктерден голлаж жиегінде қазақстан республикасының мемлекеттік елтаңбасы сол жағында қазақстан ұлттық банкінің тауар белгісі логотипі бейнеленген және соғылған жылын білдіретін 2021 деген жазу бар дайындау сапасымен мельхиор қоспасынан және незелбер қоспасынан дайындалған монетада 100 теңге жазуы басылған қазақстан ұлттық банкі және National банк of казахстан деген жазулар монета жиегінде айналдыра берілген қыры бедерлі қазақстанда құлан үстірт пен кездескенімен өткен ғасырдың отызыншы жылдары жоғалып кеткен бір мың да тоғыз үшінші жылы арал теңізіндегі барса келмес аралына түркімен құландары әкелінді бір мың д сексен екінші жылдан бастап алтын емел бетпақтала ұлттық саябақтарында және солтүстік ақтауда оларды жерсіндіру жұмыстары басталды достар каналға тіркеліп лайк комментарий жазыңыздар